Штраф жазсақ, тағы ренжиді халық, неге жаза бересіздер деп. Қазір ешкім заңсыз тоқтатпайды ғой, бәрі заң аясында. Мен Сәрсенбекұлы Бақнұр, Түркістан қаласында жол патрульдік полициясында жұмыс істеймін. Ойыншық алатын кезде машинаның полицейский машиналар бар ғой, только сондай ойыншық алатын тұғым мен. Машинадан алып, сондаймен ойнайтын тұғым. Сонымен қызықшылық содан кетті, сол кішкентай кезімнен бастап. Кейін әкем өзі сол военный жаққа қарай тәрбиелеп, 18 жасыма тола сап армияға кеттім. Армияға барып келдім. Содан жаңағыдай медкомиссиямды өтіп, оқуымды тапсырып, тестімді өтіп, содан жұмысқа кірдім 2020 жылы. Шымкент бағытына қарай жүргізуші қауіпсіздік белдігін тақпай көлік құралын басқарғаны анықталып тұр. Нарушить ететін сол ремень ғой. Ремень деген бұл негізі адамның өзінің өмірінің бірде бір қауіпсіздігі ғой ақталатын. Көбінесе кездесетін: водитель тағады, жанында пассажир тақпайды. Осындай Саттар Ерубаевтың бойында бір белгісіз азамат өзіне қол жұмсамақ болып тұр деп, дер кезінде басына барамыз. Барсақ, белгісіз азамат жаңағыдай өзінде шишасы бар сынған, қолына шишасымен мойнына ұстап тұр екен. Кейіннен анықталды масаң күйде екені, вообще әңгімеге көнбейді. Сонымен шығып, әйтеуір өйтіп бүйтіп әңгімелесіп тұрған кезінде, өзімнің әйтеуір шеберлігім бар, артынан барып өтіп, қоян қолтық әдісіне салып, құтқарып қалып, аман ақ қалғанымыз бар. Біздің жұмыс оңай емес, қиындығы мен қызығы бірге таласып жүреді. Келген кезімде үйренбедім әбден. Былай неде жүріп қалғаннан кейін жұмыстың тәртібі қатты, мен үшін қатал болып. Өзімнің әйтеуір взвод командирім бар, сол кісілердің несімен, сөзімен, әйтеуір осындай осындай болады, солардың үйретуімен әйтеуір осы жұмысқа үйреніп кеттік қой. Әйтеуір балам істейді деген мақтаныш шығар, беті қызық емес. Ана ғой бұл жерде, ана білдіртпей, мен өзім анда санда байқап қалам, абайлап жүрші деп. Жаңағыдай шамалы алыстау командировка кеткен кезде енді неше түрлі жағдай болады ғой. Сондай жағдайларда, жаңағыдай шақырту, тревога берген кезде анам өзі шамалы көзіне жас алыңқырап қалады да, абай болшы өзіңе деп қалады. Мен оның жүрегім сезеді да.